Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Біздер әдеттегідей автобазардамыз. Ағаларды көруге келдік. Қазір танысайық. Гүлке, қалайсың? Жақсысың ба? Күштімін, тек лайк, комментарий жазып кетсе, вообще күшті боламын ғой. Ал, сол үшін басып кетсеңіздер жақсы болады. Мына жерде БХ дейтін көлік тұр екен. БХ-ның қарасын, ақ түрін көретін едім, көк түрін бірінші көрдім. Түсі әдемі екен. Сосын көзге түскесін өтіп кетпей көрсетіп жатқан көрермендер. Так, моторын танитын адамдарға мінекей. Моторын көрсетіп жіберейік. Моторын ашып қойыпты. Мына неге жүртпедім десем, қалай бар, солай әкелдім ғой дейді. Ол да дұрыс шығар енді. Ана өтік сүртіп өтік жылтыратып қойғаннан десем ғой, иә? Майын ақпайтын көрініп тұр ғой. Бәрі қакес. Иә, отыр сорғалап былшырап тұрады майдан. Так, сыртқы жағдайын бір көріп алайық. Қазір төбесінде люк бар екен. Люкіңді өз бірдемелерді үйреніп алыпсың, Гүлке. Төбесі ашылады деп қояды. Так, мынау багажы. Артында нән буфер жатыр ғой. Өзі саудаласып адамдар келіп жатыр. Жағдайы. Мынаны бірдеме істеп тастағансың ойын, жатқызып тастапсың ғой. Бар, специально жасалған ғой осылай. Сізді Тонировкасы бар, алдын жасалған. 2 литр автомат. тонировкасы қойдыңыз да артына? Жасалмаған, бәрі как положено ғой. Мына тонировка сияқты ғой. Жоқ, тонировка емес ол. Стиль осындай. Так, ішін көріп шығайық. Ішкі салоны мынау, жағдайы. Так, панелі мінекей. Өтіп тұрғандарыңыздай. Есігі міне. Так, салоны мінекей. Салоны тап-таза екен. Сөйтіп бәрін дайындап қойған. Так, не көрсетеді енді? Не бар? Не айтасың да машинаның жағдайы қалай өше? Ешқандай маяқсыз, бәрі қой. Коробка переключение бәрі жақсы. Бәрі отлично. Минетте кете бере ме? Минетте кете бере. Жылға жылға? 91 жылға 2 литр. 91 жылға объемы 2. 2,8 саудасы болады. 2 миллион 800 сұрап тұр. Саудасы болады дейді. Жақсылап саудасын түсіретін сияқты. Так, не, телефон нөмірі жазылмаған екен. 547 555 79 49. Осы нөмірге соғып хабарласарсыздар. Машинаның енді жағдайы, мен көріп тұрған жағдайы жақсы. Алатын адам келіп қарап қыздырып қараса, әбден көздеріңіз жетеді ғой. Ой, Гүлекеңіз 10 тегі алып шығып бүгін жақсы болды ғой. Бірталай пайдасы бар екен. Көрермендер дұрыс айтады екен. Көрермендерге рахмет айтып жүр қайта-қайта. 10 тегі алып шық, 10 тегі алып шық деп жаза береді. Сондай жақсы сөздеріңізді жазып тұрсаңыздар, жақсы болады, біз де қуанып қаламыз. Және каналға тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар, көрермендер. Лайк басуды да вообще ұмытпаңыздар. Так, 1 900 000 90 жылғы Мерседес екен мынау. Жағдайы сол, бұл 90 жылғының не сұрайсың 90-ның айналасынан. Қартайып шал болуға жақындағандар ғой. Енді ол адамның жасымен салыстырғанда олай емес, әрине, машинаның жасымен салыстырғанда айтып жатқан. Осы жағдай есігін бәрі жауып тұр екен тастай болып. Нексияны көрсетейік. Нексия көрсеткен жоқпыз көздер. Бүгіндікке. Бағасы қалай екен? Бағасы онша емес сияқты ғой. Сыртынан қараған онша емес болып тұр ма? Гүлекең ұнап атқан жоқ уже. Уже ұнамаса ол белгілі де уже. Не екені, бағасы да онша емес екені бәрі. Так. Қалай дейді, не дейді? Салоны мінекей. Панелдер. Қазір есігін ашып көрсетемін. Есіктердің жағдайы міне. Біз енді көрсетсек бәрін көрсетеміз. Көрермендерімізге. Жақсы таңдап алсын деп. Так. Кілттер мынау. Түсірілгеш. Сағат түсірейін мінекей. 57 келген мен өтіп кететін сияқтымын ғой, мені көп машинаға қарап. 93-тің машиналарында сіз жақсыз ғой негізінде. Қайсысы машинаңыз сіздің? Машина іздеушісіз бе? Сатып алайын деп пе? Ал ағамыз сөйлейді әнекей. 57 жылғымын дейді, бірақ 57-ге ұқсамайсыз. Жоқ, 57-ге келдім дейді. 57-ге келді. Мә, өше онда 57-ге келсең 67 жылғы. Ұқсамайсыз сонда. Машиналардың көбіне қарағанда мен өтіп кететін. 1 теңге сұрап тұр мынаны. 2012 жылғы объем 1,5 бензинмен жүрді, телефон нөмірі жазылып тұр. Audi A4 деген көлік екен. Қарап кетейік, шағын көлік екен. Бұл да енді жылы ескілеу көлік сияқты. Енді айттым ғой, ескілеу көлік көрсетіп жатыр деп сөйтпеңіздер, бұл арзан қатар. Біздің каналымызда жақсы көліктер де бар. Оны біздің каналымызға өтіп көрсеңіздер, жақсы көліктерді көресіздер. Енді арзан қатардағы көліктер түсіріп жатқанымыз. Бұл да керек болар деп. Жағдайы мінекей осындай. Так, панелі, есігі міне деп қойын. Так, жағдай көрсеттім. Так, бағасы ше.
Бағасы 1.9 миллион дейді. 2.8 объемы 96 жылғы япошка деп қойыпты, японецтер. Ал Audидің осы алам десеңіздер. Мына қып-қызыл Audi. Сен де қызыл түсіре беретін болыпсың ғой. Не деп тұр бұл? Audi S4. Мен қызыл түсірген сен келе жатсың осы жерге. Жоқ саған еріп жатырмын ғой деймін бе? Таңертең айдап келдім дейді ғой. Таңертең алып келдім дейді, мә құтты болсын. Так, жағдай осы бұл қызыл Audидің сыртқы келбеті. Артқы келбеті. Жаны алды арты күндегідей. Так, не деп тұр енді бағасын? 94. 94 жылғы дейді. Audi S4 деген машина екен. 2 миллион 350 мың сұрап тұр. Коробкасы механика. Телефон нөмір жазылып тұр. BMW, қап-қара BMW тұр екен. Не деп тұр екен? Қазір білеміз. BMW 525 деп жазып қойыпты сыртына. Ол маркасының аты 525. Техника жағдайы. Мерстің іші ашық болса көрсетіп шығамын. Жаңа ашық тұр екен. Шалқайтып қойыпты ішінде. Демалған болып тұр ғой. Кожа салоны. Панельдері мінекей. Панель жағдайы осы есігі міне. Артық есігі біз енді бәрін көрсетеміз көрсеткен жерде. Көрермендеріміз үшін бәрі. Не деп тұр Гүлке? Чөт шаршап жүрген жоқсың ба? Жоқ, 1.650 дейді. 91 жылғы екен бірақ. 2.5 объемы. Іші қалай? Сырты нормально ғой. Іші де енді орташа ғой, сол ғой, өзінің 91 жылғысына сай ғой. Мына Тиана бағасына тұратын көлік сияқты. Көрейікші, нормально. Маған сондай қатты айқайлап тұрған жоқ. Қазір көлік кетейік. Түрі әдемі екен. Түрі әдемі, иә. Дөңгелегін ауыстыру керек екен. Қазір жағдайын ішкі жағдай, панелі. Қалай машинаның жағдайы? Қысы ма, идеальный ма? Жақсы дейді тек қана. Жақсы болса, о күшті, жақсы, идеальный деп алып шығады. Артында запаскасы, запаскасы новый екен. Коврик артында. Мына есігін жағдайы мінекей. Коврик артында тұр, ненің коврик? Мына артында жоқ қойдың бе? Ішкі жағдайы мінекей, мынаны айтып тұр ғой. Мына багаждың ковригін айтады, бетін жауып тұрады. Не айтып сапа? 22 октябрь. 22 октябрь 4. Фан авто. 5 динамично тураш. Не болды Гүлке? 5-ке 7 қосқанда. 12. Сән ішін көрсеттім ғой. Мұнан негізінде бұлай жағдайы жаман емес сияқты. Жылы ескілеу деймін де? 2007 дейді. Объемы неше? 2.3 автомат. Ал 2.3 дейді. Автомат дейді. Бұл привозный мотор көріп дейді. Ауыстырдыңыз осында да? Қашан ауыстырдыңыз? Өткен жыл сентябрьде ауыстырдым. Ал өткен жыл сентябрь дейді. Бір жыл болған жоқ. 2 миллион 700 мың сұрап тұр ал. Адамдар реальный клиент болса түсіп берем дейді. Мына біреу келді 2 миллионға тұрады дейді. 2 миллионға дегенде де қаншаға бересіз ал? 2 миллион 300 берсе алып кетеді. 2 миллион 300 берсе алып кетеді дейді. Негізі бағасына тұратын сияқты, ал не дым несі жоқ па? Носы жоқ па дым? 4 дөңгелек қана ауыстырады бұл сіздерде. 4 дөңгелек қана, я мана дөңгелегін көрдім, еліне батыр екен ар жағы. Негізінде бағасы нормально 2 миллион 300-ге. Бұны неге адамдар көрмей жатыр. Ал көрермендер жаңа нөмірге соғып хабарлассаңыздар болады. Не дейді мына Nissan Tiana-ға да? Nissan Tiana 2007 жылғы дейді. Меніңше тұратын сияқты басын ал қыздырып қарап, жүргізіп қарап аламын десеңіздер, мына нөмір соғып қараңыздар. Міне Mercedes тағы аппақ болып жарқырап. Не дейді? Дөңгелегі кішкене ескілеу екен, ауыстыру керек. Сыртына да ремонт керек сияқты ғой. Сыртына да бір бояп шығу керек пе? Кіргізіп шығару керек пе салонға? Бұл Mercedes-тің күйі жағдайы осы. Қазір бағасын көлге айтып жүресің бе? 1.400.000. Сосын басқа ештеңе жазылмаған ба не? 92 жылғы Велюр двигатель 2.3 автомат. Телефон нөмірі жазылып 1.400.000 теңге сұрап тұр екен. 92 жылғы Mercedes-ке. Карина Е сұраныстағы көліктердің бірі көп сұрайды адамдар. Моторын ашып қойған екен. Моторынан танитын адамдар болса көрсетіп жайын. Моторы міне жағдайы. Ақпайды, танбайды. Жағдайы жақсы мотордың, да? Блажені жоқ дейді, керек емес дейді. Мынау киік панелі, іші көліктің
Өзім айдап жүрген машинамды екен бізді бір сорап алып жатыр. Есігін жағдайы мінекей. Так, әрине Е деген көлік. Осы. Қанша енді? Баға жазылған ба? 2 миллион 400 мың дейді. Жылы? 93. Жылы 93. Неме объемы неше болардың? 1.6 дейді. Аға міне Мерседес жарқырап атып шықты алдымыздан деймін бе? Солай ма Гүлке? Түрі нормально. Бетауызы жақсы. Жалқы. Без вложений деп жазып қойыпты ғой, мен білгендей. Не дейді? Без вложений. Солай жазып қойған ба? 94 жылғы бірақ. Үстінде люк бар екен. Двигатель 2.8 автомат, задний привод кожа, сигнализация, люк, кондиционер, турбо, титан, бәрі бар екен ішінде. 3 миллион жарым дейді. Ал телефон нөмірі осы көліктің бәрін таныстырып айтып шықты. Мына Nissan деген көлік. Ал құрметті көрермендер, біздерді ескі көліктерді көрсетіп жатырсыз, өкпеңіздер. Бұл арзан қатар базардағы, Барыс базары Алматыдағы. Енді бұл жерде енді қымбат қатарда көліктер де бар, оларды көрсетеміз. Біздің видеомызда, каналдарымызда видеолардан көре аласыздар жақсы көліктерді де. Біздер бөліп көрсетеміз. Жақсы көліктерді бөлек, кішкене нашарлау көліктерді бөлек, нашарлау дегенде жылы ескілеулер ғой. Соның ішінен таңдап қарап аласыздар. Мына көліктің жағдайы, мінекей ішкі жағдайы көрсетіп жатқаным. Салоны мінекей. Бүгін негізінде алушы баршылығы ғой деймін де. Бар екен. Содаласып қарап жүргендер көп те. Солай ма? Адам көп екен, қарап, әрбір машинасында айтып жүр, адамдар жүр. Адамдар қарап жүр. Так, Nissan Primera деген көлік автомат дейді, объем 2 дейді, 94 жылғы екен, жарықтық. 2 миллион 300 мың сұрап тұр. Телефон нөмірі мінекей жазылып тұрған. Сырты нормально да? Хабарласарсыздар. Мына Toyota Camry'ді көрсетіп кетейік, енді ескі болса да көрсетейік. Бұл да біздің подписчик екен. Машина сатады екен, бізді қарайды екен постоянно. Қазір көрейік машинасы қалай болып тұрған, не деп тұрған. Так, жағдай мынау, сыртқы жағдай. Бұл Camry'дің. Так, мінекей салоны, багажы. Осы багажы кең екен, жарықтық. Так, не етейін, не көрсетейін, мына жерінде енді кішкене қытай. Андай жерлер бар. Мінекей ішкі салоны, панельдері мынандай. Қалай бүгін сауда болып жатыр ма? Сауда күшті болып жатыр деді, мана бір айтып өтеді. Бүгін сауда деген адамдар жақсы қарап жатыр деп тұр. Сезоны ғой, енді желіп келеді ғой, көйлегі мынандай екен. Так, орташа. Так, жағдайы не дейді енді? Жағдайын көрдік. Несі, бағасы не дейді? 1.950 дейді. 1.950 дейді. 94 жыл екен. Таңертеңе келдім деп жазып қойсың ғой. Объем 2.2 механика дейді. Расход топлығы 0.8 дейді. Телефон нөмірі қайда? Телефон нөмірі міне 701-382-0070 деп жазып қойыпты, осы нөмірге алсарсыздар. Үлкен Мерседесті көріп қалды да. Не екен дейсің Мерседесті? Кең деймін, мына жері, көлемді, үлкен. Кең, бодрый. Бот deyip тұр, мен мұндамын деп. Бот deyip шекшейіп тұр дейді. Күшті екен. Қазір көрейік ол. Шынымен де үлкен екен, иә? Қазір сыртын көріп аламыз ғой бірінші. Сыртқы жағдайы міне. Так. Арты қарағанда, артынан қарағанда. Қалай екен, жақсы ма екен машинасы? Қазақша сөйлейікті, қазақша біледі ғой олар деген. Түгілер тесік бәрін. Енді қазақша білесің ғой дайыншы? Ana bu ayağım іші. Шынандай. 17 он хавает. Салоны кожада, кожасы әдемі екен. Сағыз. Alo. Негізі әдемі болып тұр былай қарағанда. Қарап жүрген бір кісі айтады, іші тозып жатыр екен дейді ғой. Шамалы ма? Тозып жатқан сияқты. 94 жылғы объем 3.2, 3 миллион 100 мың дейді. Телефон нөмірі жазылып тұр. Жерлер кішкене сау не? Телефонға сөйлесіп жатыр екен, есі кішкене. Сөйлесейін деп жағдайын тұрып. Бояу керек. Бояу керек, иә, сырты да кішкене жасау керек екен. Бағасы тұра ма, тұрмай ма, көрермендер өздеріңіз жазып айта кетерсіздер. Мындай қызық. Сүрейін деп жатсың ба мынаны? Иә. Қазақ еліне бір ару деп жазып қойыпты артына. Қалай? Қазақ еліне плюс бір ару. Мына машинаны айтамыз онда? Сыртына не келеді? Бензин бір нені шығарып алған болып тұр бір сәбет. Так, не дейтін? Мен Opel дейді ғой. Opel Calibra дейді. 92 жылға 1.600.000 теңге сұрап тұр. Бартер бар деп қояды. Остырам дейді. Қағазын дұрыстап жіберетін. Ішін көрсетіп жіберейін. Қызық-қызық жұмыс екен. 4 адам отырып па кәдімгідей.
Иә. 4 адам 5 адам сыймайтын сияқты. 5 адамға тар болады ау. 4 адам отырады шөпірменен. Opel спортивный типте. Есігі мынау. Так. Қолымды қыстың. Ой, байқамай қалдым. Кешірсін. Так, неке артқы жағдайлары. Мынау енді шапшағын қызықпайсың екен. Қызық көлік екен бұл Opel. Opel жарықтықтар кезінде бұларда хит машиналар болды. Бірақ бұлар емес, басқа Opel'дер. Мына екі есікті 4 адам отырады. Түсі өппеді ме екен да? Мынаң түсі өзінікі ма или краскілеген ба? Жоқ енді жылтырап әдемілеп прокраскілеп Жоқ, алғанша. түсі басқа цвет без па деген ғой. Негізі өзінің цветі, бірақ сол краскілеген болар. Ойылатын жеріне бірдеңелер салдырған болып тұр ғой, қарашы. Телефон нөмірін көрсетейін. Телефон нөмірі мінеки 707 838 4591 көрсетіп алсаңыздар болады.